Көз қорқақ, қол батыр. Алға қойған мақсатыңа жетем деп ойлайсың, бірақ көріп тұрып қорқасың да, бірақ оны қолға ала білсең, оны атқарам деп өз-өзіңе сенсең, оны әр уақытта шешуге болады жолын. Мен де іштемеден жасқанбау керек, батыл болу керек, шындап кірісу керек үлкен сеніммен деп ойлаймын. Әрбір істі бастайтын, яғни қол әрбір істің бастауы ретінде айтылған. Адам өз көзімен не нәрсені болса да қорқып тұрады, ол істеген кезде ол жұмыстың оңай екенін өз түсінеді. Кез келген адам шындап талаптанса, ол нәрсені бәрібір істеймін деген нәрсені істей алады деген сияқты. Бізде де көп болады ғой, мысалы емтиханға дайындыққа да қорқып, ой бүйтіп қалып екі алып қаламыз ба, құлап қаламыз ба деп, содан кіріп алғаннан кейін оңай болып кетеді, өз ақ даже көтеріліп кете аласың, оқып да өзіңнің қолыңда екен бәрі деп ұмтылу керек екен алдыға қарай деп отырасың ғой. Мына жұмысты қалай бітірсем, қалай аяқтаймын, бас қатырып уақыт кетіргенше оны қолмен жұмылдырып жасап алғаннан кейін оңай болады да. Мысалға алсақ, бір жүкті айтсақ болады, мысалы көп жүк тұрады, оны адамдар қорқады, мысалы көзбен көреді да ой мына қашан бітеді деген сияқты, ал істеп біткеннен кейін ой мынаншама сағатты бітіріп тастайды екенбіз ғой деген сияқты мағынада. Мұнда да үлкен терең ой жатыр. Яғни біз көп жағдайда бір істі бастау үшін қорқақтаймыз. Себебі істі бастауда ол істің көлемі көз алдыңда тұр. Көзіңмен көресің, өте үлкен, қорқасың, ол мынаны бітіре аламын ба, бітіре алмаймын ба деп. Көрдіңіз ба? А сол кезде мұнда басты нәрсе не? Адам өзінде талап, күш қайрат, ынта жігер мықты болу керек. Мықты болу керек. Ол оның бәрі қолда жатыр. Яғни істі қолыңмен бастап кетсең, қандай да үлкен іс болса, оны кейін бітіргеннен кейін қарасаң айтасың, ой мынаны бітіріп тастаппын ғой деп. Міне сонда көз қорқақ, қол батыр. Яғни бұл күш қайратың мықты болсын деген сөз. Бірінші алға күш қайратыңды қой. Сол кезде сен қандай алдыңды тауып болса да қопарып тастайсың. Міне бұл мақаланың маңызы осында. Жалпы біздің ата-бабаларымыз ислам дінін қабылдап қана қойған жоқ, ислам дінінің өркендеуіне сүбелі үлес қоса білді. Біз осы ата-бабаларымыздың ұлағатты сөздеріне үңіліп қарап отыратын болсақ, қасиетті Құран кәрімдегі аяттардың мағынасын, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның хадистерінің мағынасын біздерге әдемі тілмен, яғни мақал мәтелдермен ұғынықты болсын деп кейінгі ұрпақтарына түсіндіріп жеткізе білген ондай көптеген мақалдары бар. Сол мақалдарының бірі көз қорқақ, қол батыр дегенге келетін болсақ, бұл әрбір істе Аллах Тағаладан пана сұрап отырып, Алланың жәрдемімен бастап атқару керектігіне үндеп отырған мағынаны білдіреді. Бұл тұрғыда қасиетті Құран кәрімде жаратушы Раббымыз айтады: "Астағузу биллах, фаиза азамта фатаваккал алаллах". Егер бір істерді жасауға ниет қылатын болсаң, Аллах Тағалаға тәуекел ет дейді. Және де бір аятта "Ва алаллахи фалиятаваккалил муъминун" дейді. Мүміндер тек Аллах Тағалаға ғана тәуекел етеді дейді. Міне осы аяттарға қарап отыратын болсақ, біз кез келген бір істі жасардан алдын Аллах Тағалаға тәуекел ететін болсақ, сөзсіз Алла Тағалалы Раббымыз ол іске біздерге жәрдем береді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам бір хадисінде кез келген бір адам енді өзінің өмірлік қажеттілігін өтеу үшін таңертең үйінен шығады ғой, сол шыққан кезде бисмиллахи وَتَوَكَّلْتُ عَلَى اللَّهِ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ деп айтатын болса дейді. Яғни Аллах Тағаланың атымен жаратушы Раббымызға тәуекел еттім, одан басқа ешбір күш қуат жоқ деп Аллах Тағалаға шынайы ықыласымен жаңағындай барлық күш қуатты Аллах Тағаладан екенін сеніп одан жәрдем сұрап шығатын болса, оған айтылады екен: сен тура жолға түсірілдің, сен тура жолдасың, және сенің қандай да бір қажеттіліктерің өтелді, және де сен Аллах Тағаланың қамқорындасың деген жаңағындай жауап болады екен ол адамға, және де шайтан одан алыс жүреді дейді. Міне бұл аяттармен және хадистерге қарап отыратын болсақ, кез келген істе Аллах Тағаладан жәрдем сұрап отырып қандай бір іске кірісетін болса, Аллах Тағала оған жәрдемші күш қуат беріп, Аллах Тағала оған көмек қолын созатындығын біз жақсы білеміз. Сондықтан кез келген мұсылман адам қандай да бір істе
Аллах тағаланың жәрдемімен қорқақтамай адамның жасаған ісін кез келген адамды жасай білетіндігін сеніп, Алланың жәрдеміне сүйеніп істеу керек деген осы шариғат тұрғысынан біз түсінеміз. Және де бір үлкен мұсылмандардың бірі айтқан екен, бір мәхам қандай да бір қиын істер егер Аллах тағала жәрдем берсе, ол маған өте жеңіл болады деген екен. Егер Аллах тағала маған жәрдем бермесе, кез келген адамның жасайтын ең оңай жеңіл істің өзі маған оны орындауға қиындық тудырады деген екен. Сондықтан барлық күш қуат ол Аллах тағаланың қолында. Ал Аллах тағала өзіне тәуекел етіп, өзінен жәрдем сұрап, кез келген бір іске кірісетін болса, онда оны Аллах тағала жақсы көреді де, және оған жәрдем береді. Сондықтан көз қорқақ қол батыр деген сөздің мағынасындағы біз түсінетін негізгі ұғым осы.